Өзіңіздің бірінші алған зейнетақыңыз есіңізде бар ма? Сол туралы айта кетсеңіз. Бір бөлкені алып, тамағым тоқ болсын деп. Жұмысқа орналасқан кезде зейнетақы қорымен менің келісім шартым бар деген қағаз алуға тағы келетін. Қазір ол керек жоқ. Енді алғашқы кезде менде болды жарна, кейін ондайдан бас тарттым. Өйткені 20 жылдан кейін ол ақшаң бір қорап шайда түспейді былай айтқанда. Зейнетақы қорының болғаны дұрыс. Егер оны алып тастаса, көп адамдар қысқа мерзімде ойланып бастайды да, маған бүгін ақша келді, бүгін оны жаратам деп. Соңғы жылдары елімізде зейнет жасы, зейнетақының өсуі мен қордағы қаражатын шешу туралы әңгіме әрбірішті айтылып келеді. Кейбіреуі тіпті зейнетақыға қарсы. Өзгерістер көп, сонда өскелең ұрпақтың жағдайы қандай болмақ? Осы және де өзге де сұрақтардың жауабын бірге білейік. Мен Айнұр Асылбек, бұл бүгінгі тренд бағдарламасы. Сәлеметсіз, Сәткен ата. Осы сіз пенсияны қашан алып едіңіз? Мен пенсияны 2018 жылы зейнеткерлік жасқа келдім да. Зейнеткерлік жасқа келдім де, туған күнімнен бір 15-20 күн бұрын. Онда біздің 18 жылы дружба 13-те болды. Сонда барып, қандай құжаттар керек, құжаттарымды көрсеттім, не қателіктер бар, соның бәрін түзей берейін деген оймен келгем. Ондағы қызметкерлерге, қыздарға бәріне рахмет. Қыздарға, жігіттері де болды. Сол өздері еліп тұрады, түсінбейтін түсіндіріп тұрады. Содан келді құжаттарымның ішінде сол военный билетіңізде әкеңіздің аты дұрыс жазылмаған, соны түзеп келіңіз де, справка алып келіңіз деді. Соны бір, екінші қандай құжаттар керек, қандайдың көшірмелері керек, солардың бәрін істеп, жинақтап, 10 күн қалғанда келіңіз деді. Мен білетіндей, жаңа пенсияның 3 түрі бар, иә? Мысалы, базалық, стажевый дейді, сосын кейін ол жаңа өзіңіздің накопительный болған, иә? Иә. Сіз соның үшеуінде аласыз. Үшеуінде алам. Жаңа енді базовыйды ол енді ол МРП-мен есептеп, өз мемлекет есептесе, ал трудовой дегенімізді есептеп берсеңіз, сіз жаңағы 98 жылға дейін жұмыс істеген адамдар алады. Иә, мен мысалы 1973 жылдан менің еңбек стажым, 73 жылдан 2018-ге дейін. Енді менікін 98-ден 2098 жылдан 18-ге дейін есептеледі ғой. Оған дейінгі менің стажым есептелген жоқ, меніңше. 25 жылда. 25 жылда, яқа. Ол сонымен қатар енді есептейтін болсақ, жақсы. Қазір онда ол есептеледі деп естіп жатыр. Иә, есептеледі деп естіліп жатырмыз. Енді бізге де өздеріміз, үкімет өзі келудің қажеті жоқ. Өзіміз есептеп, төлейміз деп жатыр. Алла соған жеткізсін. Тағы бір сұрағым бар. Мысалға, сіз айттыңыз, сізде тек қана военный билетпен ғана қателіктер болды. Ал жаңағы стаж деп жатыр. Сонда стажды егер дәлелдеу үшін кейбірлері не сондай сұрақ қояды екен? Сізде болды ма сондай таныстарыңыздың арасында? Менде болған жоқ, бірақ менімен қатар жүрген зейнеткерлер арасында болды. Мысалы, трудовой жаңағы еңбек кітапшасында көрсетілмеген қателіктер, мысалы, соны барып жергілікті қай жерде еңбек еттің, содан справка әкел деген. Көрдіңіз ба? Мысалы, справканы жұмыс жерінен алды. Жұмыс жерінен, қай жерде жұмыс істеді, сол жерден. Егер о жерде барып ала алмай келген адамдар да болды. Өйткені заман өзгеріп жатты, кеңес одағынан мұны тәуелсіздік болған уақытта архивтердің бәрі, аудандар өзгерді, облыстар өзгерді, сонда архивтерді кейде жоғалып кеткен ғой. Оны қалай дәлелдеуге болады? Енді оны дәлелдей алмайсың, оны төкі бірге істеген азаматтар болса, сол екі куә керек, сол азаматтардың айтуымен сот арқылы шешіледі. Сонымен сонда егер тағы да айта кетейік, егер де стажымызды, өзіміздің стажымды дәлелдеймін дейтін болсаң, екі куәгер болып, соттың шешімі керек болып, я болмаса архивтегі қағазды қайтадан көтеріп табуға болады деп отырсыз. Оны мына жерде сонда да айтып береді, негізі. Бұнда да айтуға тиіс, енді қазіргі
4 сол жылда арқылы стаждарды өзімізді дәлелдеп алсақ. иә 50 жылда ел жаңа дейді. Жыл сайын өзгеріп жатады ғой бәрі. Расымен. Так, енді біз өзіміздің стажымызды дәлелдеп алдық. Одан кейін келесі құжаттар ол жаңа сіз айтқандай военный билетті өткізейік. Диплом керек дейді, мысалы. Иә, диплом керек. Дипломның көшірмесін әкелесін. Диплом керек. Не мысалы 4 жыл оқысаң 4 жыл, 5 мысалы 2 жыл оқысаң 2 жыл. Вот, сол көшірмені әкелу керек. Оққан жылың уақыты пенсияға да кіреді екен. Кіреді. Кіреді. Оған да ақша береді. Жаңағы әскерге барған 2 жыл, оқыған жылдарын бәрін кіргізеді. Енді келесі құжатыңыз ол жаңағы өзіңіздің оған қоса банковский есеп шоты. Банктың халық банкісінен есеп шот әкеп бересің. Содан кейін еңбек трудовой книжкасын көшірмесін әкеп бересің. Иә, оны соны әкелесің. Өз құжаттарының көшірмесін әкелесің. Жұмыс істеген орыннан бухгалтерия дейді ғой, бухгалтериядан есеп шоттық нені әкелесің. Істеген жылыны, еңбек ақыларыңды. Соның ішінен 3 жылдық еңбек ақыны өзің таңдайсың. Сондай лұқсат бар. Енді халық молын жақсы көреді ғой. Молын жақсы көреді ғой. Иә, соның ішінен ең мол табысы бар 3 жылдықты таңдап алдым мен. Соны тапсырдым. Қолыңызда бір папкаңыз бар екен, бірдеңе бар ма ішінде? Болғанда жаңағы нелер бар. Мұндай документтерді әкелесің, енді бәрі біледі ғой. Төлқұжаттарын, мысалы, военный билет, мынадай документтер әкелесіз, мысалы, біздің заманымызда мынау военный билет мысалы. Көрдіңіз ба? Военный билеттің көріңіз, пожалуйста, мына жерде. Отчествоны дұрыс жазылды ма? Осы екен ғой. Үлкейтіп көрді ғой. Осыз ба? Иә, мен. Ол 17-дегі кезім ғой. Мынадай трудовой книжка болады мысалы. Қандай ем. Иә. Міне бағана айттым мен. 1973 жылдан бастаған, жасымнан бастадым. Барлық печаттар көрініп тұр екен, иә? Сосын айтпай кеткенім печаттарға қарайды. Печаттар анық болмаса қабылдамайды. Қабылдамайды, иә? Оны қабылдату үшін тағы да сотқа бару. Жоқ, мәселе сотқа барған емес, сол істеген мекемеге барасың. Ол сол мекеме жұмыс істейтін болса, сол мекеменің басшысына барып, қайрап басқыз болды. Онда оңай екен ғой. Сосын диплом болу керек. Мынадай туған куәлігің болу керек. Мынауыңыз. Бұл жоқ, бұл архивте сақталған нәрсе. Сондықтан СССР кезінен келе иә. Сондай жинайсыз. Сосын айтайын дегенім, айтпай кеткенім, марапатталған ордендеріңіз болса, соларға тоже не төленеді. Сонда қандай ордендер мысалы? Мысалы орден болса, иә. Қызыл орден, қызыл ту ордені. Документтеріңіз бар ма? Документ болғанда сол жаңағы жұмыс орнына мынадай справка береді. Еңбек ақымды көрсетеді. Көрдіңіз? Осындай бар. Көрдің бе? Соның 3 жылын таңдап оламын мен. Барлық документтерді алғаннан кейін, сізге бір айдан кейін осы қағазды берді, иә, мысалға? Да, где-то бір ай 20 күннен кейін келеді, мысалы. Әркімге әртүрлі. Назначение дейді. Кезек қалай келіп қалады сонда. Көп созбайды. Көп созбайды, тез алады, иә? Қазір осы қағаз онлайн түрде беріледі екен, ыңғайлы. Қазақстан дамып жатыр ғой. Иә, дамып жатыр ғой. Қазақстанда ер адамдар 63 жасында зейнетке шықса, ал әйелдер биыл жыл соңына дейін 60 жаста, келер жылдан бастап 61 жасқа толып зейнетке шығады. Еңбек және халықтық әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, қазіргі таңда елімізде 2.247.000 зейнеткер бар екен. Алдымен зейнетақы деген түсінікті талдап көрейік. Зейнетақы дегеніміз азаматтарға белгілі бір жасқа жеткенде, мүгедектігіне байланысты, асыраушысынан айырылғанда, арнаулы қызмет атқарған жылдар үшін заңнамада көзделген тәртіппен тұрақты түрде берілетін ақшалай төлемақы. Зейнетақы мемлекеттік бюджеттен зейнетақы қоры арқылы ай сайын төленеді. Қазақстанда мұны бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры акционерлік қоғамы жүзеге асырады. Енді Қазақстан мына тмд елдерінен ең бірінші болып жаңа зейнетақы жүйесін енгізген болатын. Бұл жинақтаушы зейнетақы жүйесі дейміз. 1998 жылы енгізілген болатын. Сондықтан қазіргі күнде біздің зейнеткерлеріміз жаңағы мемлекеттік бюджеттен ортақ зейнетақы алады. Бұл
1998 жылға шейін қызмет атқарған азаматтар жаңа кеңес өкіметіндегі заң бойынша осы кісілерді зейнетақы төленеді. Қанша жыл жұмыс істеді, еңбек өтілі байланысты, соған байланысты беріледі. Ал мұндағы жұмыс өтілі коэффициенті былай есептеледі. Ер адамдарда жұмыс істеген айлар санын 300-ге, ал әйелдерде 240-қа бөлеміз. Жасына байланысты тағайындалатын зейнетақы төлемінде ол кісінің 1998 жылдың 1 қаңтарына дейінгі жұмыс өтілі ескеріледі. Содан кейін базалық зейнетақы жүйесі дейміз. Ол базалық зейнетақы дегеніміз бүкіл зейнеткерге төленеді. Базалық зейнетақы жалпы еңбек өтілі мен ең төменгі күнкөріс деңгейіне байланысты есептеледі. Яғни оқыған кезден бастап 10 жылдан артық жұмыс өтіліңіз болса, базалық зейнетақы мөлшері және тағайындалады. Егер зейнетақы жүйесіндегі жұмыс өтілі 10 жыл немесе одан аз болса, сондай-ақ егер де мүлде жоқ болса, базалық зейнетақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-ын құрайды. Содан кейін 10 жылдан асқан әр жыл үшін оның мөлшері 2%-ке артады. Мысалы, 20 жылы жұмыс өтілі болса, базалық зейнетақы күнкөрісі деңгейінің 74%-ын, 30 жылда күнкөріс деңгейінің 94%-ын құрайды. 33 және одан да көп жыл жұмыс өтілі болса, күнкөріс деңгейінің 100%-тік мөлшерінде белгіленеді. Ал үшіншісі бұл зейнетақы қорынан алынатын зейнетақы. Бұл әр азаматтың өзінің жинағына байланысты. Қанша жинағы жинады, соншама есептеліп, заңда көрсетілген ереже бар, сол бойынша көрсетіліп, әр адамға тағайындайды. Мысалы, егер бұрынғы кезде әр азаматтың мысалы 60 жасқа келгенде зейнетақысы осындай болады деген белгілі бір сома болатын болса, ал қазіргі кезде мысалы 60 жасқа келген кезде бір азаматтікі 100 мың, бір азаматтікі 50 мың болуы мүмкін. Жұмыс дегеніне уақытылы төленгеніне байланысты, жалақысына байланысты, соның бәрі есептеледі. Өйткені бұл жарна болып, зейнетақы жарна болып түсіп атқан ақша әр азаматтың жеке меншігі. Ол жеке шотқа келіп түседі. Егер мысалы кеңес өкіметі кезінде 7-8 қызметкер бір зейнеткердің зейнетақысын төлейтін, қамтамасыз етеді. Кейіннен заң нарықтағы өзгерістерге байланысты сондай салық төлейтін азаматтардың саны да азая бастады, қысқарту болды. Сол кезде жинақтаушы жүйесіне өттік, өйткені әр азамат өзіне зейнетақы жинайды. Қазір қызық көрейін, өзіңіздің бірінші алған зейнетақыңыз есіңізде бар ма? Сол туралы айта кетсеңіз. Бірінші зейнетақыны шынын айту керек, мен 97 мың алдым. 97 мың алдым, енді ода Алланың бұйырғаны, бірақ бүкіл бала немерелеріме таратып бердім мен. Бірінші балаларға таратпай тұрып, бір бөлке нан алдым. Иә, жемісім, наным, моным, тамағым тоқ болсын деп. Сосын барып, балаларыма бөліп бердім. Қазір енді пенсияға дайындалайын деп жатқан адамдарға кеңесіңіз бар ма? Өзіңіз осылай алдын ала келіңіздер, документтеріңізді қарап алыңыздар деп мысалы. Айтатыным енді пенсияға міне жақындап қалды бір 20 күн дегенде келіп қандай құжаттар керек. Мұнда Құдайға шүкір қызметкерлер, қыздар, жігіттер бәрі жақсы. Бәрі өздерінің ақылдарын, кеңестерін айтады. Сол кеңестердің бәрін орындау керек қағаз жүзінде. Соны жинау керек. Документтерінің бағана мен өзім айтып кеткендей, төлқұжаттарыңдың бәрі, әкеңнің аты, фамилияң бәрі дұрыс болса, тегіңнің бәрі. Соның бәрін қара көрсету керек. Содан кейін трудовойыңда сұрап әкеп көрсетуге болады, көшірмесін. Соның ішінде қателер болса, жетпегені болса, соның бәрін жетістіріп, жинақтап, 10 күн қалғанда тапсыру керек әкеп. Дұрыс екен, алдын ала бәрін жасап қойсақ, өзіңе ыңғайлы. Қазір Құдайға шүкір адамдарға енді мынау жаңағы электронның жүйесімен тапсырады, қандай рақат, үйде отырып алып, онда біз өз аяғымызбен келетіміз. Тізімді қайдан аламын деп жатады көбісі. Иә, қазір Құдайға шүкір электронный интернетте бәрі бар ғой. Google дей ма сонда? Google'дан қарасаңыз, бәрі көрініп тұр. Не керек, бәрі бар ғой. Дұрыс айтасыз, негізі расымен қазір интернетте бәрі бар ғой. Құдайға шүкір, қазір дамыған заман. Мысал келтірейік онда. Мен 18-ге толдым, және де жұмысқа тұрдым, маған шот ашсын деді. Есеп шот ашсын деді. Не істеуім керек? Сол үшін өзіңіз. Қазіргі күнде шот ашу үшін қорға келудің қажеті жоқ. Өйткені
жаңа жұмыс беруші бірінші төлемді жіберген кезде қор автоматты түрде тексереді. Бұл азаматтың шоты болмаса шот ашады. Мысалы, бізде 14 жастан бастап та шот ашуға болады, зейнетақы шотын. Сол кезде, ол кезде әрине ата-анасының рұқсаты керек болады. Бірақ төлем түскен кезде автоматты түрде шот ашылады. Ол міндетті зейнетақы жарнасы болсын, міндетті кәсіби зейнетақы жарнасы болсын, ерікті зейнетақы жарнасы болсын. Сіз мобильдік қосымшадан, жаңа екінші деңгейлі банкілердің мобильдік қосымшасынан ақша жіберсеңіз, мен осындаймын, осындай деп иініңізді терсеңіз, біз қорға келіп түседі ол ақша, қорға келіп түскен, қор тексереді. Егер зейнетақы шот болмаса, шот ашылады автоматты түрде. Болды. Алдында бір как раз қай кезде болған еді? Карантин кезінде СП тұрған төлеу керек деген кезде Каспийда тез төлеген кезде новый автоматически шыққан кезде сол адамдар солай ашқан. Иә, шоттар сөйтіп ашылады. Қазіргі күнде ол енді заманның мүмкіндіктері бұл үшін керек жоқ. Мысалы, бұрын осындай жұмысқа орналасқан кезде зейнетақы қорымен менің келісім шартым бар деген қағаз алуға тағы келетін. Қазір ол керек жоқ. Қазір біз көптеген мысалы мекемелерге айтып жатырмыз, кадр жүйелеріне, оны ережелерінен алып тастаңыздар. Қазір әр азамат өзінің мобильдік қосымшасы арқылы ол ақпаратты интернеттен ала салады. Оның ешқандай қиындығы жоқ. Ол үшін қорға келіп, оны тіпті жаңа жұмыс берушіге тапсырудың қажеті жоқ. Біраз бюрократияны азайттық десеңізші. Қажеті жоқ. Сондықтан біздің енді кеңесіміз әр азамат өзінің смартфонына бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мобильдік қосымшасын жүктеп алса, ай сайынғы түсіп отырған жарнаны көріп отырады. Шотының жай-күйі не болып жатыр, соның бәрін көріп отыруға мүмкіндіктер болады. Ондай болса, мен филиалға қандай сұрақтармен келе аламын? Көріп жүрсек бола ма екен? Бұл жерде енді мынау аппарат, бұл жерде жаңағы үзінді көшірме алуға болады, бәрін не арқылы, ЭЦП арқылы, мына жерде мынау арқылы, интернет арқылы жасайды, келісім шарт жасауға болады, мынау жаңағы шот алу туралы дедім ғой бұрынғы болады. Соның бәрі мына автоматты түрде бірінші мынаны енгіздік, содан кейін бәрі біз оның бәрін сайтқа көшедік. Бұрын осылардың бәрі неге келіп, менеджерлерге келіп, кезек, менеджерге келетін болсаңыз, мына жерден мысалы кеңес алу, мысалы кеңес алсаңыз, талонды аласыз, менеджерге барасыз, сол жерден жаңағы менеджерден толық ақпарат, сіздің зейнетақы қорыңыз, шотыңызда қандай жай күйі қалай, екіншіден жаңағы болашақ зейнетақыны қалай жоспарлаймын, қалай көбейтемін, сол туралы мүмкіндіктерін, содан кейін жаңа мекен жайларыңыз дұрыс па, дұрыс емес па, соны түзеуге мүмкіндік аласыз. Ал енді қазіргі кезде тағы да айта кететін бір жайт, мысалы көп жерге барған кезде жеке куәлік сұрайды. Жеке куәлігіңіздің сіздің жоқ болуы мүмкін қазір. Жоқ. Ал енді егер жеке куәлігіңіз жоқ болса, біз сіздің шотыңызды ашуға құқығымыз жоқ. Сондықтан мобильдік цифрлық ЕГОВтағы цифрлық документтер арқылы сіз өзіңіз қажетті қызметіңізді алуыңызға болады. Дәл қазір біз зейнетақы қорының сайтына кірудеміз. Бұл жердегі зейнетақы калькуляторын көрмекшіміз. Зейнетақы калькулятор арқылы өзіміз болашақта қаншалықты зейнетақы алатынымызды бірге білетін боламыз. Қазір мінекей қызметтер бөліміне кіріп, басты мәзірде негізі ең бірінші өзіңіздің иініңізді теріп, өзіңіздің парольмен кіресіз. Содан кейін басты беттегі қызметтер бөлімінен зейнетақы калькуляторын батырмасын басайық. Зейнетақы калькуляторына өзіміздің мәліметтерді енгіземіз. Мәліметтерді енгізу үшін, мысалға мына жерге өзіміздің туған жылымызды, енді 98 жылға дейінгі жұмыс тәжірибесі дейді. Мен оған дейін жұмыс істеген жоқпын, сондықтан да 0 деп басамыз. Енді есептеу үшін қолданылатын айдағы орта еңбек ақы дейді, жалпы еңбек ай дейді. Жалпы еңбек айды енді мен неше деп белгілесем болады, 30 дейікші. Есептеу батырмасына басайық. Енді күтеміз. Мінекей шығарып берді. Есептеу нәтижелері пессимистік, реалистік және оптимистік деп бөлініп тұр екен. Реалистігін көрейік. Мысалы, міне жерде жазылып тұр екен. Жасы мен зейнетке шығу күні 63 жаста.
2058 жылы дейді. 2058 жылы неше теңге алады екенбіз? Так. Негізі зейнетақымыз 37, ал қордан келетін ақша 26 мың деп тұр. Соңғы қорытынды болжамды жалақы түсетін ай сайын 63 мың теңгедей зейнетақы алады екенмін. Мен не деген бақыттымын. Енді бұл ақшаны көбейту үшін әрқайсымыз өзіміздің жаңағы зейнетақыға өзіміз сала аламыз ақшамызды. Ол үшін жаңағы зейнетақы қорына барып, ерікті шот ашып, сол шотыңыз бар ғой, сол шотқа салып отырсаңыз, келешекте өзіңіздің зейнетақыңыз көп болады. Абзал мырза, міне сіз айтасыз, зейнетақы қорында есеп шотым жоқ, және де зейнетақы қорына мен сенбеймін дейсіз. Неліктен сол туралы өзіңіздің ойыңызды айтып кетсеңіз бізге? Мен әртүрлі салада 20 жылдан астам қызмет етіп келе жатырмын. Зейнетақы қорына келетін болсақ, бұл жерде ең алғашқы сол 2000 жылдардың басында енді жұмысқа орналасатын кезде, енді алғашқы кезде менде болды жарна, кейін ондайдан бас тарттым, өйткені біздің ай сайын түсіп жатқан ақшамыз 10%, яғни пенсионный фондқа. Бұл ақшаның барлығы, айтқанда, инфляция өсімі, инвестициялық өсімі инфляция деңгейінен артпайды. Яғни біз былай айтқанда бұл миллиардтаған халықтың миллиардтаған, триллиондаған қаржысы бұл жоғарыда отырған адамдар білгенін жасап отыр. Биліктің басында дәл соны пенсионный системаның зейнетақы қорының ең басшылығында дәл соны ойлайтын адамдар отырған жоқ. Олардың барлығының қаржысы бар. Сондықтан да олар сол миллиардтаған қаржымен, халықтың қаржысымен неше түрлі жағдайлар болды ғой. Мысалы, бір жерге салып жіберіп алынбаған жерде жағдайлар болды. Егер өзім қолымда болса, мысалы, сондай қаражат, егер халықты ойлайтын болса, ол мүмкіндігінше инфляция деңгейі соңғы жылдары мысалы 7-8-9% болды. Осы жыл ғана шығар ең көп болған. Неужели сол жаңағы сондай қаражатты қолында бола тұра, сол инвестициялық өсімі сол инфляция деңгейінен аз болады. Яғни бұл жерде ешқандай халық, мысалы, мен жарайды жалақымнан пенсионка ұстап тұрсын, мысалы, бір жылда 150 мың ұстады дерік, 200 мың ұстады. Дәл қазір сол ақшаның маған құны 20 жылдан кейінгі құнынан жоғары. Өйткені 20 жылдан кейін ол ақшаң инвестициялық өсіммен 400 мың болуы мүмкін. Ол кезде 400 мыңға мысалы бір қорап шайда түспейді, былай айтқанда. Сондықтан мен дәл қазіргі жүйеге қарсымын. Бұнды қарсымын дегенім, бұл пенсионный жүйе енді бүкіл елдерде бар жүйе ғой, бірақ та дәл осыны біздің елдегі жетілдіру үшін ең бірінші сол осы зейнеткер қорының ең басында тұратын, осы ақшаны жұмсайтын, осы ақшаны игеретін, яғни осы ақшамен жұмыс жасайтын адамдарда кішкене сол жағынан ойлану керек, яғни халықты ойлау керек. Сол кезде ғана біз айына, мысалы, жылына 20-15% егер хотя бы сондай өсім қамтамасыз етсе, онда халық ешқандай халық адамдар оған қарсы болмас еді. Менің араларымда менімен таныс азаматтар да бар. Әрине, кейбіреулері бас кезінде жұмыс бастаған кезде, пенсионный система жұмыс жасап жүрген кезде істеген, бірақ қазір де әртүрлі частный компанияларда істейді. Ол компанияларда, мысалы, пенсионка жіберейін ба десе, жоқ, бұлай конвертпен аламын дейді. Жалақымды. Неліктен? Өйткені мен анаған 10 мың, анаған жаңағы өзі санаулы ғана жалақымның 25-30%-ын бәрін жаңа пенсионкамен, жаңағы салыққа сондай төлегім келмейді дейді. Яғни бұл деген мемлекетке деген сенімсіздік. Осы зейнетақы қорды ашпаймын, есеп шот маған керек емес деген адамдар көп екен. Сол туралы айтсаңыз. Иә, әрине, бізде адамдарда бар ғой психологиялық тұрғыдан жаңа келген ақшаны барлығын қысқа мерзімде қолданып тастағысы келеді да, 10%-ды аударғысы келмейді. Бірақ Қазақстанның заңнамасы бойынша 10%, егер сіз заңды түрде жұмыс атқарсаңыз, 10% зейнетақы қорына кету керек міндетті түрде. Бірақ осы жылы жақында заң шығарылған болатын. Ол заң бойынша минималды суммадан асып тұрса, сіздің қорда жинақталған ақшаңыз, ол сіздің жасыңызға, стажыңызға байланысты. Онда ол осы асқан бөлігін ипотекаға, жер алуға, первоначалка ретінде салуға сізге мүмкіндік бар.
көп Қазақстан тұрғындары пайдаланды осы мүмкіндікті. Негізі ойлаймын, өте жақсы мүмкіндік біздің елдегі адамдарға. Қарап тұрсам, ол пороговыйды көбісі ала алмайды. Ол неше жастан Иә, көбісі негізі ала алмады, шынымызды айтсақ. Мысалы, жастар, біз жастарға ол келмеді біраз. Бірақ 20-30 жыл өзінің тәжірибесі бар мамандар осы мүмкіндікті пайдаланды, көп пайдаланды. Иә, менің мамам пайдаланды осы тоже үй алуға. Біраз бөлігін осы неге аударып жіберді. Егер мен мысалға ойлап тұрмын, оларда зейнетақы қорында есепшот жоқ, бірақ бұлар өмірі қалай енді не істейді, қаражатын қалай олар мысалы? Негізі, иә, өте жақсы сұрақ. Есепшоты болмаса да Қазақстанның тұрғыны болған үшін белгілі бір пособияны қамтамасыз ететін мемлекет негізі. Минималды күнкөріс суммасын. Бірақ енді ол неге жетеді мысалға, сондықтан да қазірден бастап оны ойлана берген дұрыс. Негізі зейнетақыны жинайтын қорлар бар, мемлекеттік қор және частный деп айтады, жекеменшік қорлар да бар. Енді негізі мемлекеттік қорға кетеді бізде 10%. Одан бөлек тағы да зейнетақыға шыққанда көбірек ақша алғым келеді десеңіз, үстіне жинай беруге болады. Немесе жеке қорларға жинауға болады өзіңіздің ақшаңызды. 2021 жылдан бастап заңға өзгерістер енгізіп, азаматтарға мына зейнетақы қорында жинаған ақшаларының бір бөлігін тұрғын үй жағдайын жақсартуға, емделуге және де басқа басқарушы компанияларға аударып, жаңағы инвестициялық табысын көбейту мүмкіндіктерін берілген. Сол бойынша мына 2021 жылдан бастап 3 триллионнан астам ақша азаматтарымыздың шоттарына аударылды. Қаншама адам тұрғын үй жағдайын жақсартты, ем-дом алды. Қазір де алуға болады. Бұл деген енді ең төменгі жеткілікті шекке байланысты. Ең төменгі жеткілікті шек дегеніміз ол жыл сайын қайта есептеліп отырады. Қазір қарап тұрса, менің жасым 26-да дейік. Бірақ 26-да көбісі пороговыйдан ол көмекті ала алмады. Ол нешеден бастап жинау керек? Енді қазіргі жастарға онда өзіңіздің кеңесіңіз айта кетсеңіз. Неше жастан бастап азаматтарымыз жұмыс жасай бастаған кезден міндетті түрде жұмыс беруші келісім шартқа қол қойған кезде жалақының 10%-ын ұстап отыру керек. Сол үшін кейбір азаматтарымыз бізде келісім шартсыз жұмыс істегендер болған. Сол кісілер мысалы қолма-қол ақша алып, сондықтан олардың өзіміз төлейміз деп зейнетақы жарналары төленбей қалған. Оқу кезінде қосымша табу. Оқу кезінде қазіргі кезде бізде мысалы біздің мамандарымыз түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оқу кезінде де қосымша кешкі кездерде мысалы студенттер жұмыс жасайды. Сол кезде келісім шарт болса, жұмыс беруші сол жалақының 10%-ын зейнетақы қорына жіберіп отырады. Ал басқа пенсиялық фондтар, мысалға, басқа елмен салыстырып көрсек, біздің Қазақстанның фонды қандай? Енді біздің қазақстандық фондта бізде стандартты түрде жүргізіледі. Мысалы, Америка мемлекетінде қарасаңыз, зейнетақы қорының бірнеше пакеттері бар онда. Стандарттық минималды пакет бар. Егер тіпті Америкада өзінің ақшасы жетпей жатса, оларда бір несі бар, минимальный $300 жету керек. $300 мемлекет жеткізіп береді өзінің минималды күнкөріс деңгейіне. Одан кейін орташа пакет бар, примерно $800-900. Одан кейін одан аз, одан көбі $1,500-2,000 береді. Олар мұғалімдерге, военный служащий дейді ғой, сондай полиция қызметкерлерінің зейнетақысы ол мемлекеттерде көбірек. Бізден айырмашылығы олар пакетке бөліп ұстайды. А бізде әзірше енді стандартты зейнетақы осы жылы ғана енгізілді. Бізде осы минималды сумма жиналғаннан кейін оның қалған бөлігін алуға болады, өзіңізге қайтарып. Осы ипотека, жерге ғана. Енді жастарға түсін жөндетуге өкінішке орай жоқ. Ол енді тек ипотекаға, үй алуға, жерге ғана рұқсат берілді. Оның өзі қайда, басында үй болса жақсы емес пе? Зейнетке қарамай, негізі өзіңнің қаржы сауаттылығын да арттырып, қаржылай басқа бір ақшаның көздерін қалай табуға болады? Негізі зейнетке қарамай бір күшті, бір байысақ деген. Енді сіз заңды түрде жұмыс атқарсаңыз, Қазақстанда міндетті түрде төлейсіз 10%. Бірақ енді одан көбірек салғым келеді десеңіз, ол сіздің еркіңізде. Мысалы, 10% емес, мысалы сіздің жалақыңыз 200 мың болса, 20 мың салып отырасыз. Одан бөлек қосымша табыстар тауып, солай жатсаңыз, 50 мың, 60 мың деп сала берсеңіз болады. Ешқандай да бұнда шектеу жоқ.
Ондайда бізде адамдар бар мемлекетімізде зейнетақы қорына өздері бөлек ақша салып отырған. Енді бұл не үшін салды? Біріншіден өзінің болашағын қамтамасыз еткісі келді, көбірек зейнетақы алып. Екіншіден Жилстройсбербанктың әртүрлі бізде программалар бар ғой үй алуға. Сол бағдарламалардан негізі зейнетақы қорына мемлекетке салынған ақшалар, салықтар көбірек болса, бағдарламадан тезірек өтуіне мүмкіндік болады, сондай. Енді тағы бір қызығы ол жаңағы сіз айтып тұрсыз ғой, ИП ашып алса, Иә. біздікілер дарадовойды күшті алға болады деп. Иә. Сол туралы айтып Бар, алсақ. иә. Енді үш жерде, екі жерде қызмет істейтіндер бар. Бізде Қазақстан заңнамасы бойынша ешқандай шектеу жоқ қой, бірнеше жерде жұмыс істеуге болады. Сол себептен де көп адамдар ИП ашады, бір жерге жұмысқа тұрады, ИП ашады, сөйтіп екі-үш жерге жұмысқа тұрады да. Салық бойынша есептейді, қанша салық кетті, пенсионкаға қанша ақша аударылды, соның барлығы есепке алынады, и дарадовойды көбірек алуға болады. Енді ол жағында мен ойлаймын, негізі тұрмысқа шыққан қыздар енді алдын ала солай жоспарлауға болады мүмкін. Мемлекеттік жұмыста істесе де ИП-ны ашып қайтадан көбейтуге бола ма? Ол енді трудовой договорға қарау керек те. Сізде келісімшарт, еңбек келісімшарты бойынша қалай? Кейбір компаниялар бар, келісімшартқа қол қойған кезде ИП ашуға болмайды деген пункті болады. Сондықтан да егер де сіздің қызмет беруші тараптан ол мүмкіндік беріп жатса, міндетті түрде болады. Негізі өзіңіз қалай ойлайсыз, Қазақстанның болашағы сол зейнетақы қоры жағы қалай болады негізі? Негізі мен ойлаймын, зейнетақы қорының болғаны дұрыс. Егер оны алып тастаса, көп адамдар қысқа мерзімде ғана ойланып бастайды да, маған бүгін ақша келді, бүгін оны жаратам деп. Ал енді кез келген адам, менің ойымша, Қазақстанның азаматы өзінің болашағына дұрыс көзқараспен қарап, алдын ала қалыптастыру керек. Кейін мысалы пенсияға шығады, ол ақша бәрібір де керек қой адамның өмір сүру үшін. Сол себептен мен ойлаймын, Қазақстанның пенсия, негізі әлем бойынша біздің Қазақстанның зейнетақы жүйесі ең жақсы жүйелердің қатарына кіреді. Европа елдерімен қатар. Өйткені бізде міндетті де 10%. Жұмыстан мені қуып шыққан жоқ. Зейнеткерлікке шығыңыз, босатыңыз деген сөз болған жоқ. Мен өзім істегім келмеді. Бірақ басқа жағымен айналыстым. Зейнеткерлерге арналған өзінің бір жеңілдіктері бар екен. Сол туралы айта кетсеңіз. Зейнеткерлік болғанда, мысалы, біз жыл сайын мынау неге барамыз? Шипажайға барамыз. Шипажайдың ішінде жаңағы минимальный дейді, пенсионный, толық пенсия алатындарға өздерінің скидкалары бар. 50%, 30%. Сол скидкалармен бізге мына Қотыркөлге жіберіп отырады, Қатаркөлге. Сол Қатаркөлде 15 күндей өзің неңе байланысты 10 күн бе, 15 күнге дейін сонда демалып келеміз. Шипасын алып келеміз, әртүрлі шипалар бар, гряздар бар, электро нелер бар, физо кабинеттер. Содан кейін жаңағы сүлік салу дейді. Сосын игла жаңағы. Солардың бәрін аламыз, Құдайға шүкір. Үкіметтің нетіп атқаны жаман емес. Енді бергенін алып, Алланың бергенін деп. Сосын тегін жүреміз, Құдайға шүкір, автобуста. Жүру билетін береді. 4 жылдан асты. Сол проездныймен қаланың бір шетінен бір шетіне, қаланың ортасына баратын жерімізге барып отырамыз. Үкіметімізге рахмет. Істеген жақсылығын істеді деп айту керек. Енді адам баласы тойымсыз ғой. Қанша пенсияны көбейтсе, тым жақсы болар еді. Осы берген еді, қанағат қарын тойдырады дейді қазақ. Ал енді ата, зейнетіңіздің өзі күшті несін көріңіз, рахатын көріңіз, балаларыңыздың арасында осылай қуанып жүрегіңіз. Әмин. 20 ғасырда 60-та ел ағасы болып зейнетке шықса, 21 ғасыр мүмкіндіктер заманында қарттар да тынымсыз еңбек етуде. Келер жылдықта зейнетақы жойыла ма, я болмаса оның жаңа түрі шыға ма белгісіз. Ертеңіміз елес. Сіздермен болған Айнұр Асылбек, бүгінгі тренд бағдарламасы келесі кездескенше.